Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Сұлтан, және қасымда Жасұлан. Және қасымда Тук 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 тук. Мирас. Тук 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 тук. Ой, анау да бір. Міне, бұл выживание кәдімгі. Ассалам алейкум, Жиги. Короче, осы. Ей. Короче, біз өмір сүрет, енді выживаниямызды жалғастыратын болдық. Қазір ұйықтап алайық, сосын азанда кез. Сока мака ляка. Ал, ал міне, біз, достар, кетіп бара жатырмыз. Не істейміз, брат? Мирас, Мирас, не істейміз? Не істейміз деймін. Шахтаға барамыз, шахта, шахта. Шахтаға деп қояды. Біз бір бәле істеуіміз керек қой, иә? Шахтаға барайық та. Кеттік, шахтаға барсақ, барайық. Қайдасыңдар? Ай, бірақ менде кирка жоқ. Е, кеттік онда, ағаш қазып алайық. Жеге, біз ше бір шамал дамып, ағаш тауып алайық. Қараңдар, мынаны. Жеге, короче, біз мынандай болып алдық, міне, камень, анандай жасап алайық қазір. Міне, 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 міне. Жеге, мен мына жақта бір бәле. Е, басқа жаққа барайық, залға. Кеттік. Қазір тез тез алайын. Оп, оп. Е, кімге осындай шалбар керек? Кожаный. А, керек емес, міне, мен баймын уже, жеге. Е, Жиги, тағы не жинаймыз? Е, менде изумруд тола ғой. Берген ем еще біреу. Е, жеге, Мен топор алып аламын өзіме. Е, кеттік, шахтаға барайық, біз шахтада кездесеміз. Ал біз кеттік енді, шахтаға барайық, қазір тауып алайын. Фрин. Еба, Жасик не тауып алған, қараңдар. Перенесик куда? Жасик, ата. Ей, Тоқта, кім? Мирас. Маған не бер, Сұлтан? Басы сен тұр и так. Жоқ. Енді Жеге, бұяққа әлі кет. Е, короче, Жиги. Мен ана жақта бір пещера тауып алдым. Үлкен ғой. Қайда енді, айтшы? Жүрсеңдерші менің артымнан. Е, достар, жаңа көрдіңдер ма, біз анандай тауып алдық, оған ше үш алмаз тапқаннан кейін барамыз кирка жасауға. Е, бірақ жаттап алдық қаяқ екен. Иә. Ал енді біз Е, шахтамызға секіріп кеттік. жүрсіңдер, тез жүресіңдер. Ал біз шахтамызға кеттік. Ой, Жақындадық. болды, жақындадық екен, жеге қоса берейін. Ой. Еба, осы ма не? Так, күте, күтіңдер, ей, видео көрсін. Еба, алыстан көрініп тұр ғой мынау. Абайлаңдар. Еп! Май! Кір, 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 кір. Кет, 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 кет. Абайлаңдар, құлап қалмаңдар. Ека, жеге, түсіп алайық, ә? Фин. Темір. Мынаның. Йот! Мір, Жасик, қазып ал, қазып ал, красавчик. Алмаз. Уголь қазып алыңдар, уголь. Алмаз? Ә, ема, не тауып алғанмын, қараңдар. Талпан ақты. Е, маған не, және істеді? Мә, мә, кирка, мә, мә. Е, свет жасаңдаршы, и свет, свет Мә, жасаңдаршы. Кирка тастап жібердім. Кәні. Міне, мына жаққа. А, болды, көрдім. Бомждың киркасы ма анау? Иә. Е, ой, мен дым сындырамайды ғой, анау алтын дегенде. Алтын дегенді сындырмас. Алтын дегенді сындырмаймын, уголь сындырамын. Уголь ғана сындыр, болды. Басқа сындыра алмайсың. Тастан өзім жасап аламын өзіме. Ана жақта дәсек алайық. Е, алмас тауып алайық та, бірінші сезонда тапқан едік қой. Е, жеге, неғып бірінші сезон удалить ет, анандай ары қарай бес алмас тапқаннан кейін ойнамағанбыз дейтін ба? Өйткені бар емес пе, біздің миріміз тағы да удалить етіп кетті. Иә? Көтіміз ауыр болып қалды. Мирас, мына жаққа келші, мына жақта талпы анандай железалар жатыр. Ем. Железо? Иә. О, железо қаза алмай. Тоқтасаңдаршы, мен қазір өзіме не істеп аламын. Әй, свет деймін, свет керек деймін. Иә, Жасик төбеде де тұр. Е, мына жақтан, жеге, алмас табамыз, еркекше айтайын. Қой. Мына жақтан, иә. Ей, ей, енді. Алмаз! Қайда? Әні! Алмаз ба анау, білмеймін бірақ. Алмаз емес анау. Алмаз ба анау? Е, алмаз емес ау. Өйткені алмаз болса, не болып тұрады ғой, көкпеңбек. Анау болса, вообще анандай болып тұр ғой. Е, железа деген жетіп жатыр ғой мына жақта. Тоқтасаңдаршы, мен броня, броня істеп алу керек ғой железаларға. Ё-моё. Жеге, сендерде неше железа болды? 17. Қой. Қақтасыңдар сендер. Е, біз жаққа тартыл, біз, менде де 17. Е, сендерді көрдім, сендерді көрдім. Сендердің аттарыңды көріп жатырмын. Ох, Видео түсіріп жатсың ба сен? иә, түсіріліп жатыр. Е, бірақ тапқаным зор болды. Арнаға тіркеліп кетіңіздер. Тамақ ішіп жатқандарыңызға Қой, бірінші айту ас керек. болсын. Ол жақта железо жасап, мына жаққа кетіп Жеге, лава астымызда. Еба! Е, жиги, мына. Ә, Мына жер. Таныс қой. Кім, қайсы жер? Астыға түссің. Е, өлейін деп қалдым мен. Өлуге сәл ақ қалды. Енді бұл жақтан көп табамыз енді. Хоп. Түтті аяқтым қалды мен. Өлемей. Я, неше анандай. Қазандыр ма уже болды. Болды, кетті. Факел қойып алыңдар. Е, алдымызда крипер дегендер шықпасын тағы да. Еба, мынаның асты. Я, е, мына арт болып жатыр ғой. Өлдім. Давай. Сендерге трепать етіп алайын. Ай, өшіп қойып. Мына жақта екі алтын тұр, қазып алайық тез тез. Алмаз, жиги! А, алмаз! Кеттік, кеттік, жүгір! Кел, кел! Мирас, тез кел! Мен қаза берейін. Кел, кел, келдім. Алмаз! Қаяқтасыңдар? Видеоға көрсетейін. Е, мен Мирас тастамаймын. Бірге, Мирас, көріп тұрсың ба мені? Болды. Мен, Сұлтан, мен саған алмаз берейін. Иә, иә, әке. Қайдасың? Кел, видеоға көрсетемін алмазды. Міне, мә. Е, осы шақтың тапқан Мирасқа рахмет айту керек қой. Е? Міне, жиги. И алмаз тапқан Жасланға да. Әйтпесе жадырайын деп жатыр. Кеттік, жеги. Қаяққа? Я, Бар мына жақта ше. я, төбемізде неше алтын тұрған қарасай. Мен Міне нарықта жеге. да алтын. Е, бірақ темір жоқ ше, темір, темір. Темір ма? Е, үйге барғаннан кейін миллиардын жасап алайық та. Менде жетіп жатыр, 20 анандай бар. Екі алмаз. Ата, Жеге, міне, жет. Ей, мен басқа жақта шығармаңдар тағы. Жақсы, сен мына жақта жүргенсің, қалай көрмегенсің? А, Жасик. Е, Жақсы, мен сен менің. Мына жақта тағы да алмаз. Жасик, жаңа бір алмазымды алып қойдың сен. мә, тастадым мен жаққа. Е, маған темір керек екен. Төрт алмаз Мен бұл болды. жақпен жүрмедім да, брат. Мына жақта факел тұр, Мирас, сен осы жермен жүрдің, иә? Жоқ. Факел тұр ғой. Мен бұл уақытта жүрмедім. Мына не факел тұр? Мен де жүрмедім. Е, біреулерің жүріңдер, факел тұр. Түсінбеймін, мен жүрмедім. Еще менде бір факел болсын жоқ. Мен Мирас бүкіл та факел ғой. факелдерімді құртып тастадым. Е, сен осы жермен жүрген шығарсың, иә? Кімде факел, сол істетті енді сөз ғой. Менде факел да жоқ. Ема. Не істейміз? Е, біз мына жақта темірге қарамай қалдық қой. Темірді алып алайық, е? Темір таба алмай қалдым мен. Е, железо менде жетіп жатыр. Менде не золото. И темір. Менде дым жоқ. Е, железомен қазір саған заттар береміз ғой, Мирас. Андай қылыш, алтын бәрін береміз. Е, алмаз тауып алғанбыз дерсек болды. Уже төрт алмаз тауып алдық. Е, алтынды жинап жүріңдер. Кейін атқа барғанда керек болып қалады бізге. Е, е, негізі Е, бүгін атқа барайық та. Мен Неге? тауып алған жерге кеттік. Е, тоқтаңдар, шеге. Бізге слишком оңай, оңай болып кетті ғой. Достар, біз шамалы төртінші бөлімдерде ме барақ та, біз сразу же байып кеттік қайтшы. Екінші серия. Бара берейік те. Қойшы, төртінші Сразу астына бара берейік та. Е? Мынаған төртінші серия. Ана мына, ана мына. Неге азанда шайқас болады, короче. Біреу үйде қалсын. Е, осы жерге өлең қойып қоямыз, кеттік. Дун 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 дун. Біреу үйде қалған. Біреу үйде қалады конечно. Неге? Неге де? Ол пешпен істеп отырады. Е, біз киім қумаш. Бүкіліміз кеттік ал. Е, тоқтаса, киім жасап алайық печпен. Бүкіл киім жасап алып күте тұрыңдар. Неге, міне, короче, бізде мынандай ё қырғын. Төрт алмаз. Қазір біз қай жаққа барамыз, білетін шығарсыңдар. Соғысқа барамыз. Кеттік, қазір печканың бәрін тастайын. 50 мынандай дейді, мә саған керек болса. Бұның бәрін немен өртейміз, конечно? Ей, оларды немен өртейміз шынымен? Е, мен бойым кішкентай ма не? Қарашы, А? бойым қалсын істемеймін. Иә? Хи-хи. Қарасай бойын. Қарасай бойын ананың. Ей, Жасиктің бойын қара деймін. Екеуміз бірдейміз ғой. Ей, мен сендерден дәумін ғой. Айтшы. Көбейе. Тұршы. Екеуміз бірге тұрыңдаршы. Е, анау кімнен төбелесейін бе? Ей, Жасик, беріңізші бойымызды көрейік. Төбелесеміз ба големмен? Көрмеймін мен Жасланнан дәумін. Ей, ауылды қорғайтын керек қой адам. Істейміз ки. Қуасыңдар ма ей? Ұрма, ұрма. Жаным сол, бізді ұрмайды сол. Сендерге дым кінәсі жоқ адамды ұрасыңдар ма не? Маған бәрібір. Керек қой. Иә, саған керек. Е, болды, барайық сендер. Е, тоқта, мен мынаға анандай жасауым керек, железный кирка. Железный істеңдер ма? Е, жеги, қарасаңдаршы. Ар, ар. Жеги, бізде мынандай алмазный кирка болды. Жеги, міне, короче, Мирас, бергеші қасыма. Нені? Мирас, берге. Е, уголь тауып алдым. Міне, мен жеги киіндім, мынау да киінді. Короче, мен енді Жасұланға қазір скин жасап жатырмын. И біз екінші серияда барат, а, үшінші серияда баратын боламыз. Неге десеңдер, просто зарядым 5-ақ болып тұр. Қазір жасайын, тағы да не керек Жасикқа? Үсті бас керек оған. Үсті бас бар енді. Аяқ ки, а, не еді, черный. Сосын тағы да жасаймын. И істесем болды. Ей, мынау неме сындырайын деп жатыр? Что там? Ананы сындырайын деп жатыр. Давайте, умная, давайте. Неме, шындырамай. Кәне. Не көп піскен ғой, не? Мен саған сосын анандай керек қой, кирка, иә, Мирас? Нәзік, саған кирка керек па? Кирка ғой. Болды, ондай болса. Алып пісе берсін. Жеги, біз міне дайынбыз. Мынау алтындарды біз сол жаққа қолданамыз деп кейдік. Менде бар, енді үшінші серияда қырылысамыз. Давайте. Аямаймыз. Екінші серия, Бірақ екінші серия. пингвиндарды өлтірмейміз. Ойында. Ана екінші сериядағы не істейміз ғой? Үшінші серияда ше? Екінші серия. Үшінші серия. Екінші серияда не істейміз? Ей, бұл бірінші серия емес, бірінші серияны сап қойған едік қой біз. А, түсінікті. Давайте, жеге, сау болыңдар.